Келесі жылы ашылатын Астана халықаралық қаржы орталығының тәуелсіз соты мен халықаралық арбитражды орталықтың нормативті құжаттарын дайындау жұмыстары аяқталды. Бұл туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болған Қайрат Келімбетов айтты. Қаржы орталығын іске қосу үшін әлемнің үздік тәжірибелері пайдаланып жатыр, деді ол. Сондай-ақ кездесу барысында орталықтың жоғары технологиялық биржасы құрылатыны белгілі болды. Мемлекет басшысы ұсынылған есепті назарға алып, бірқатар нақты тапсырмалар берді. Мы создали специальную биржу. В этой бирже основными участниками являются американский NASDAQ. Бұл биржаға басты қатысушылардың бірі америкалық NASDAQ компаниясы. Бұл әлемдегі үшінші биржа. Және ірі биржалардың ішінде төртінші болып саналатын Шанхайдың қор биржасы. Сондықтан өтімділік бойынша мәселелер шешілет деп ойлаймыз. Ислам банктері, Сауд Арабиясы, Араб әмірліктері және таяу шығыс елдерінің бірқатары да өздерінің өкілдіктерін бізде ашу туралы нақты келіссөздер жүргізіп жатыр.